Армысыздар, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен Базарбаев Руслан және мен әріптесім Абылқайырова Нұрай. Экономика нақты секторлардың дамуы біздің Қазақстанның болашағына ықпал ететіні сөзсіз. Елдің экономикалық өсуі жаңа ірі жобалардың көмегінсіз, инвестиция және инновация дамуынсыз мүмкін емес. Жылдар бойы мемлекетімізге инвесторлар шикізат саласына, әсіресе мұнай саласына қаржы салып келді. Қазір жаңа бағыт, жаңа үдерістер орын алуда. Жеке меншік Назарбаев университетіне шетелден келген инвесторлар күннен күнге артуда. Ал қазір сөз кезегі әріптесіміз Исламханов Диярға беріледі. Дияр, естіп тұрсыз ба? Иә, Руслан, мен сізді жаңа ғана естідім. Мен сөз кезегін өзіме алсам, бүгін біздің арнамызда жаңалықтар және мен сіздерге бүгін жаңадан ашылған университет жайлы айтатын боламын. Ол әрине біздің қазақ үшін мақтаныш. Ол Назарбаев университеті жеке меншік университет болып табылады. Назарбаев университетінің құрылыс жұмыстары кеше ғана аяқталды және бүгінгі күнде ол бір өте маңызды экономикалық объект болып табылады. Ол өзіне Ұлыбритания, ақш, Қытай, Корея және де Австралия, Таиланд, Тайвань, Гонконг, Россия деген сияқты елдерден инвесторларды өте қарқынды тартуда. Неге? Себебі ақшаларын осы құрылысқа сала отыра, олар кейін студенттердің жыл сайынғы оқуға төлеген ақшаларынан қайтадан пайда ала алады. Құрметті көрермендер, Назарбаев атты университеттің құрылыс территориясын аралау барысында университеттің директорының оң қолы орынбасары Алишер Дауренұлын кездестіріп қалдық. Бұл біз үшін бақыт, осы адамнан сұхбат алу. Алишер Дауренұлы, қалыңыз қалай? Керемет, сұрақтарыңызға дайынмын. Дайын болсақ бастаймыз. Сонымен, Назарбаев университетіне инвесторлардың көп келуінің себебі неде? Соны айтып кетсеңіз. Оның ең басты себептерінің бірі, қазіргі біздің оқушыларымыздың жасайтын проекттер, яғни олар көптеген әртүрлі тақырыптарда, кейбіреулер биология, физика тақырыптарында көптеген проекттер жұмыстар жасайды. Соның арқасында шетелдік инвесторлар сондай оқушыларды өздеріне тартқысы келеді. Сондықтан инвестиция жасайды. Осы студенттер жылына қанша ақша төлейді бір жыл оқу үшін? Негізі біз мектепте университетіміздің 50%-ына арналған грант бар. Яғни оған түсу үшін көптеген тестілеуден өту керек. Біз соның 10%-ын өзіміз жыл көлемінде жақсы оқу көрсеткен адамдарға, оқушыларға бөліп береміз. Түсінікті. Сонда менің түсінуім бойынша инвесторлар университет ашылғанда ақша салады, одан кейін ақшаны ғылыми жобалар арқылы қайтадан алады, сонда. Өте керемет, бұл идеяларыңыз енді біздің мемлекетіміздің қарқынды өсуіне үлкен септігін тигізеді деген ойдамыз. Алишер Дауренұлы, сізге рахмет. Құрметті көрермендер, бірінші рет Назарбаев университетінің құрылыс территориясын аралау барысында директордың оң қолы Дауренұлы Алишерді кездестірсек, ал қазір біз Қытайдан келген инвесторды кездестіріп тұрмыз. Бұл біз үшін өте үлкен бақыт. Хан Шим Мин, Қытайдың бизнес-вумені, Қытай жері үшін киелі ханымдардың бірі. Сәлеметсіз бе, Хан Шим Мин? Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы. Сіз осы бір ашылған жаңа университетке қанша қаражат салдыңыз? $10 миллион. 10 миллион доллар. Өте көп қаражат. Неге, не себепті? Осы ақша өзіңізге қайтадан қайтып келеді деп ойлайсыз ба? Енді Қазақстан дамушы мемлекеттің біріне жататындықтан, осы мен салған ақша ол Қазақстанның экономикасын дамуына зор ықпалын тигізеді. Сондықтан да бұл келешекте бұл ақша маған әрине 10 есе қайтып келеді, Әрине, дұрыс айтасыз. Және де қараңыздар, және де маған плюс болады ол, және де осы сіздің
осы Қазақстан мемлекетіне де мемлекеттің үлкен дамуына. зор үлесін қосады. Әрине, Иә. Хыншыммен не деген керемет адамсыз, не деген керемет адамсыз. Сіз өзіңіздің ғана пайдаңызды емес, біздің мемлекетіміздің пайдасын ойлап та қараңыздаршы, қандай керемет тұлға. Ой, рахмет, рахмет. Сізге ұнады ма бұл интервью? Өте ұнады. Мына жігіттің аяқ киімі жарқырап тұр ғой. Жанады ма? Жоқ, бұл жана емес. Бұл саламандыр нәрсе бірге. Дизайнердан 3 есе артық. Саламанды қолданыңыздар.